Сәлем қыздар, сіздермен бірге Жанар. Бүгін сіздерге осындай өте керемет шығатын және де өте дәмді менің заказға жасап жүрген оригинал молочная девочка тортының рецептісін ұсынамын. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен менің инстаграм парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге керекті заттар 3 жұмыртқа және де сгущенка. Сгущенкадан міндетті түрде айналайын немесе три желания сгущенкасын қолдану керек. Және де 82,5% сары май, одан кейін ұн және де қамыр қопсытқыш керек болады. Ең алдымен сгущенкамызға бөлме температурасындағы сары майды және де 3 жұмыртқаны қосып миксерлейміз. Бізде ең бастысы молочная девочкада ол сгущенканың сапалығы. Егер де сгущенкаңыз сапалы, дәмді болса, соған орай сіздің тортыңыз да өте дәмді шығады. Ал егер де сгущенкаңыз сапасыз болса, онда тортыңыз да дәл сондай болып шығады. Сол себепті сгущенка таңдағанда мұқият болу керек. Кейін осылардың барлығын араластырып болғаннан кейін қамыр қопсытқышымызды ұнымызға араластырып, және де осы сұйық массаға қосып, тағы да бір миксерлейміз. Бізде дәл видеодағындай қатты қою емес, қатты сұйық емес, осындай қамыр шығуы тиіс. Сгущенкадан кейін мұқият болатын нәрсе ол пергамент қағазы. Міндетті түрде пергамент қағазы сапалы болу керек. Егер де сапасыз пергамент қағазы болса, онда сіздердің молочная девочкаларыңыз жабысып, корждары дұрыс шықпайды. Пергамент қағаздан міндетті түрде поклан немесе российский деген түрін алу керек. Жаңағы дүкендерден арзан, сапасы нашар пергамент қағазды алуға болмайды. Пергамент қағазымызға дәл видеодағындай етіп 20 диаметрлік формамен немесе тарелкамен 8 штук пергаментке осылай сызып шығамыз. Яғни бізде 20 диаметр торт болады және де 8 корж болады. Енді осы қағаздарымыздың барлығын тізіп, сұйық қамырымызды бөліп теңдей бөліп орналастырамыз. Ең алдымен біз бір лопаткадан барлық 8 қағазымызға теңдей бөліп шығамыз. Кейін тағы да жарты лопаткадан әр қағазымызға теңдей бөлеміз. Яғни бізде 1,5-2 лопаткадан шығады. Теңдей бөлінген қамырымызды осындай шпательмен немесе қасықпен теп-тегіс етіп, осы сызық бойымен жағып шығамыз. Бір жері қалың, бір жері жұқа болмауы керек. Егер де бір жері қалың, бір жері жұқа болып қалса, онда жұқа жағылған жері тез пісіп күйіп кетеді, ал қалған жері қалың болып, яғни корждарымыз дұрыс піспейді. Сол себепті барынша тегістеп жағуға тырысыңыздар. Қамырымыздың барлығын теп-тегіс етіп жақтық. Енді осы қамырымызды 180 градуста беті қызарғанша пісіріп аламыз. Молочная девочка тортының корждары осылай беті қызару тез. Кейбір пештерде 5 минут, кейбір пештерде 10 минутқа дейін барады. Сол себепті өзіңіздің пешіңізге қарайласасыз. Кейін піскен корждарымызды осылай жаңағы 20 диаметрлік тарелкамен немесе формамызды қойып, шет жақтарының барлығын тегістеп кесіп шығамыз. Ал енді молочная девочканың кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге сливки керек. Сливкидан 33% немесе 35% болу керек. 33%-тен азын алмаймыз. Және де творожный сыр. Творожный сырдан сіз тек қана осы молочная девочканы жасайтын болсаңыз, онда осындай кішірек Хохланд деген творожный сыр алуға болады. Және де сахарная пудра. Мен торттарға қазір осы БМК деген сливкиді қолданып жүрмін. Бұрын Чудское озеро деген сливкиді қолданғам. Қазір енді мен көп торт жасайтын болғаннан кейін мен әрине 1 литрлап, 2 литрлап аламын. Сол себепті қазір 1 литрін ашып, осы 1 литрмен жасаймын. Сіздер 500 жаңағы миллилитрін алып, сонымен жасай берсеңіздер болады. Мен сіздерге жай ғана түрін көрсеткен болатымын.
Енді осы сливкимызға қант ұнтағын қосып, дұрыстап миксерлейміз. Яғни миксерлегенде де жаңағы крем қатты сұйық болып кетпес үшін мен сіздерге дұрыс миксерлеу түрін айтамын. Ең бірінші баяу жылдамдықтан бастап, кейін арасы 1-2 минуттан кейін жылдамдықты көбейтіп, содан кейін тағы да 3 скоростьқа қойып, солай ең жоғарғы жылдамдыққа дейін солай миксерлейсіз. Баяу жылдамдықтан бастап, араларын 2-3 минут сайын жоғарылатамыз жылдамдықты. Кейін ең соңғы жылдамдыққа келген кезде кішкене көбірек ұстап тұрамыз да, біздің сливкиміз қою болу керек. Сол кезде ғана біздің сливкиміз дайын деген сөз. Бірақ сливкиді да көп ұстап қоюға болмайды, сливкиміз іріп кетеді. Іріп кетсе, жаңағы креміміз дұрыс шықпайды, яғни жарамайды деген сөз. Міне біздің сливкиміз осындай қоюлықта болу керек. Одан кейін үстіне творожный сырымызды қосып, сливкиді қалай миксерледік, дәл солай миксерлейміз. Және де тағы да айта кететін нәрсе, біздің сливкиміз және де творожный сырымыз міндетті түрде тоңазытқыштан шығарылған болу керек. Егер де сіз жаңағы дүкендерде немесе басқа жерлерден алған кезде сливки және де творожный сырымыз салқын емес болса, онда минимальны 4 сағатқа тоңазытқышқа салып, содан кейін ғана қолданасыз. Кейін біздің ыдысымыз және де венчигіміз құп-құрғақ болу керек. Ылғалды болса да біздің креміміз сұйық болып, дұрыс шықпай қалады. Сол үшін бірінші құрғатып алу керек. Шеттерінің барлығы кесілген және де осындай дайын корждарымыздың барлығын алып, тортты жинайтын боламыз. Енді осындай кружеваға немесе подложкаға астына кішкене крем жағамыз, тортымыз ары-бері жылжымас үшін. Кейін 1,5 лопаткадан каждый коржға жағып, осылай тортымызды жинаймыз. Кремімізді осындай шпательмен немесе қасықпен тегістеп жағамыз. Енді ең соңғы коржымызды аламыз да, көбірек кішкене крем қалдырып, осы креммен жан жақтарының барлығын және де үстінің барлығын теп-тегіс етіп жағамыз. Міне осылай барынша тегістеп тортымызды жағып шығамыз. Кейін минимальный 8 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Бірден кесуге болмайды, және де бірден оформление да жасауға болмайды. Менің тортым 1 күн тоңазытқышта тұрды. Енді оформлениесін жасаймыз. Ол үшін бізге осындай жеміс-жидектер және де вафельный крошки керек болады. Вафельный крошкиді кез келген кондитерлік дүкендерден алуға болады. Сұрасаңыздар өздері береді. Енді осы вафельный крошкиді торттың шет жақтарының барлығына дәл осындай видеодағындай етіп қаптап шығамыз. Торттың оформлениесін жасау өз еріктеріңізде кез келген заттармен сәндеуге болады. Шоколадтармен және де жеміс-жидектермен, кез келген заттармен жасай бересіздер. Міне біздің тортымыз дайын болды, өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк пен подписка жасауды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет шығады. Дәміне енді сөз жоқ.